Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы эксперттік жүйелерден білімді алу. Жоспар бойынша қарастырылатын сұрақтар сараптамалық бағалау, өлшеу процесі ретінде саралау әдісі, жұптарды салыстыру әдісі, тікелей бағалау әдісі. Эксперттік бағалаулардың негізіндегі басты идеясы бағалаудың сандық әдістері және алынған жетістіктердің қайта жасалуына сүйенетін адамның интуициялық логикалық ойлауының тиімді процедурасын құрумен сипатталады. Эксперттік бағалаудың әдістерінің мағынасы арнайы мамандандырылған ғылыми және практикалық тәжірибеге негізделген белгілі бір маманның немесе мамандар ұжымының болжамына сүйенеді. Эксперттік бағалаудың жекелеген және ұйымдасқан түрлерін ажыратуға болады. Сараптық баға беруде қоғамның белгілі бір сферасы, не оны құратын элемент, не компоненті қарастырылады. Аталған жағдайларда, қанағатсыз жағдайлар нақтыланып, оған жауап беретін мекемелер жұмысына талдау жасалып баға беріледі. Әлеуметтік жобалауда сараптық баға беру алдын ала болжанған мәселелерді шешумен айналысып қана қоймай, параметрі төмен дәрежеде анықталған дүниенің бәрін анықтауды талап етеді. Сараптық бағалауды арнайы ғылыми аналитикалық орталықтар іске асырады. Қоғамдағы тұрақсыздық сараптық баға беру қызметіне сұранысты күшейтуде. Эксперттік бағалау әдістемесі мынадай кезеңдерден тұрады. Проблеманы анықтау, эксперттік бағалаудың критерийлерін жасау, экспертиза нәтижелерін жариялайтын формаларды анықтау, олар конференция, дөңгелек стол, публицистика тағы басқа болуы мүмкін. Эксперттік бағалау әдісі бұл әдіс статистикалықтан тәуекел қисығын құру үшін қажет ақпаратты жинау әдістерімен ғана ерекшеленеді. Бұл әдісте әртүрлі мамандармен жасалған түрлі деңгейдегі шығындардың пайда болу ықтималдығына қатысты бағалауларды жинау және зерттеу жүзеге асырылады. Бағалаулар қаржылық тәуекелдің барлық факторларының сонымен қатар статистикалық көрсеткіштердің есебіне негізделеді. Көптеген процестер мен жобалардың нұсқалық және ықтималдық сипаты, экономикалық және қаржылық көрсеткіштерді анықтаудағы эксперттік бағалаудың рөлін арттырады. Мұндай бағалаулар отандық әрі шетелдік тәжірибеде жиі қолданылады. Өтпелі кезеңде эксперттік тұжырымдардың маңызы арта түседі. Өйткені есептеу үшін қолданылатын көрсеткіштер директивті болып табылмайды. Сәйкес эксперттік бағалау арнайы зерттеулерден кейін сонымен қатар жетекші мамандардың жинақталған тәжірибесін қолдану арқылы да алынуы мүмкін. Эксперттік бағалау белгілі бір мәселеге қатысты эксперттердің пікірлерін арнайы әдістеме арқылы анықтау. Эксперттік бағалау техникалық экономикалық қамтамасыз етуге дайындық кезеңінде шешімдерді қабылдау үшін қажет. Бірақ техникалық экономикалық қамтамасыз ету кезеңінде эксперттік бағалаулар саны минималды болуы тиіс. Тәуекелдерді кезеңдік бағалау тәуекелдердің әрбір кезең үшін жеке-жеке, содан соң бүкіл жоба үшін жиынтық нәтиже анықталғандығына негізделген. Әдетте кез келген жобада мынадай кезеңдер анықталады: дайындық, құрылыс, жұмыс істеу. Барлық есептеулер екі рет жасалынады: жоба құрастыру кезінде және оның ең қауіпті элементтері анықталған соң. Әсер ету сипаты бойынша тәуекелдер және құрама болып бөлінеді. Құрама тәуекелдер жай тәуекелдердің композициясы болып табылады. Мұнда әрбір жай тәуекел жеке қарастырылады. Жай тәуекелдер қиылыспайтын оқиғалардың толық тізбесімен анықталады, яғни олардың әрқайсысы өзгелерден тәуелсіз ретінде қарастырылады. Осыған орай ең басты тапсырма әрбір жай тәуекелдің олардың жиынтығындағы меншікті салмағын анықтау болып табылады. Жеке тәуекел жеке жұмыс жасайтын әрбір экспертке жобаның барлық кезеңіне сәйкес алғашқы ретте тәуекелдердің тізімі таныстырылады және келесі бағалау жүйесіне сәйкес тәуекелдердің пайда болу ықтималдығын бағалау ұсынылады. 0 тәуекел жоқ деп қарастырылады, 25 тәуекел ең дұрысы жүзеге аспайды, 50 оқиғаның орын алуы туралы нақты айтуға болмайды, 75 тәуекел көріну ықтималдығы және 100 тәуекел жүзеге асады. Эксперттік бағалары белгілі ережелер бойынша жүргізілетін бір-біріне қарама қайшы анализдерге ұшырайды. Біріншіден, екі эксперттің барынша ықтимал бағалауы кез келген фактор бойынша 50-ден аспауы тиіс. Эксперттік бағалауда басқа тәуекелдердің орын алуы мүмкін жағдайында айырмашылықтар болмас үшін салыстырулар модель бойынша
жүргізіледі. Егер эксперттердің саны 3-тен асатын болса, бағалар шоптық салыстырмалы пікірлерге ұшырайды. Екіншіден, барлық тәуекелдер ішінен эксперттер пікірлерінің келісушілігін бағалау үшін пікірлері барынша ұқсас бірінші жұп эксперттер таңдап алынады. Алшақтықты есептеу үшін бағалар модуль бойынша қосылады және нәтиже жай тәуекелдер санына бөлінеді. Меншікті бөлу 25-тен аспауы керек. Екінші жағдайда ол эксперттер жиналысына талқыланады. Ешқандай қарама қайшылық болмаса, эксперттердің барлық бағаларының орташа арифметикалық ортасын шығарады және оны кейінгі есептеулер үшін қолданылады. Эксперттер пікірлерінің арасында қарама қайшылық болған жағдайда. Жекелеген эксперттік бағалар осы профиль бойынша қызмет ететін эксперт маманның ойын пайдалануға бағынышты болады. Жекелеген эксперттік бағаланулардың ішінде кең таралғандары сұхбат аналитикалық сценарийдің жазылуы сияқты тәсілдер. Сұхбат әдісін сұрақ жауап кестесі бойынша жүретін болжаушы мен эксперттің арасындағы тілдесуді көрсетеді. Сол тілдесу барысында болжаушы алдын ала жасалған бағдарлама бойынша экспертке болжанып отырған объекттің даму перспективаларына қатысты сұрақтар қояды. Осындай бағалаудың жетістігі маңызды бір деңгейде эксперттің әрқилы сұрақтарға қорытынды жауап бірден беруіне де байланысты болады. Аналитикалық әдіс болса, эксперттің болжанатын объектінің даму жолдары мен жағдайына баға беруде, тенденцияларға талдау жасауында тереңдетілген өзіндік жұмыс талап етеді. Эксперт болжам объектісі жайындағы барлық қажет ақпаратты қолдана алады, өзінің қорытындыларын баяндама түрінде рәсімдейді. Осы әдістің негізгі ерекшелігі эксперттің жеке қабілеттіктерін максималды түрде пайдалану мүмкіндіктерінде алайда, осы аса күрделі жүйелерді болжауда көп қажет емес және әртүрлі аймақтар бойынша эксперт маманы білімінің жан жақтылығының жеткіліксіз болмағанынан кейін даму стратегиясы аса байқалмайды. Сценарий жазу әдісін эксперттік бағалаудың жекелеген және ұжымдық түрлеріне де жатқызуға болады. Оның негізгі сипаттамаларын төменде тобын ашылатын болады. Нақты түрлерінің бірі болып ұжымдық эксперттік бағалау ұсынылады. Ұжымдық эксперттік бағалау әдісі жекелеген мамандармен құрылған болжам объекті дамуының перспективтік бағыттары бойынша эксперттердің ойларының келісілген дәрежесін анықтауды талап етеді. Қазіргі заман шарттарында эксперттердің жұмыстарын қорытындылауда математикалық статистикалық ережелер қолданылады. Мысалы, эксперттің ойларының келісілген дәрежесін анықтау үшін сол немесе басқа зерттелетін мәселені шешу бойынша есептеліп шығарылатындар бағалар дисперсиясы, орташа квадратты бағалаудың ауытқу және осы негізінде бағаның вариациялы коэффициенті осы коэффициент аз болған жағдайда эксперттің ойларының сәйкестігі жоғары болады. Ұжымдық идеялар генерация әдісінің мәні мәселелік жағдайды ой шабуыл арқылы мамандардың шығармашылық потенциалын пайдалану қажет етіп алғашында идеялардың генерациясын жасап кейіннен соңғы ағырғы идеяларды және келісілген көзқарастарды жоққа шығарады. Бұл әдіс 30 жылдардың соңында американдық ғалым Осборн жасалынды. Ол аяқ асты пайда болған идеялар арқылы мәселелер шешуді ұсынған. Осыған сай әдістерден 400 жыл бұрын хинду үндіс шеберлері қолданған болатын. Дискуссия мен критикаға тыйым салынып, әркім өз идеясын еркін жеткізіп оларға бағытын берілген. 635 әдісі ой шабуылының көп түрлерінің бірі 6-3-5 сандарының мағынасымен 6 қатысушы олардың қайсы 5 минут ішінде 3 идеяны жазу керек екендігін білдіреді. Осы идея жазылған парақ айналымда жібереді, сол себепті әрқайсы жарты сағаттың ішінде өз актимін 18 идеяны жазады, ал барлығын бірге санаған 180 болады. Идеялардың құрылымы нақты анықталған әдістің түрлендірілуі де болуы мүмкін. Анықталған мәселелерді шешу бойынша көптеген идеялардың ішінен ерекшелері мен прототиптерін таңдау үшін осы әдіс шет тілдерде кеңінен қолданылады. Делфи әдісі эксперттік болжамды жасаудың негізделген және қатаң процедураларын жасау амалдардың бірден бір түрі. Бұл әдісті ақш корпорацияларының бірінде қызмет ететін қызметкерлер Гордон және Хелмер екеуі ашқан. 1964 жылы олар бірнеше ғылымдар түрі бойынша даму перспективаларына қатысты мамандардың орталықтандырылған және статистикалық ойларының жинағын жарыққа шығарған болатын. Оны ғылым мен техниканың даму болжамдары барысында және инвестициялар мен басқа аспектілерді болжауда пайдаланады. Делфи тәсілінің мағынасы көптеген еңбектік жекелеген сауалнамалардың бағдарламаларын жасау. Эксперттердің жекеленген сауалнамасы анкета сұрақ түрінде жүргізіледі.
кейіннен статистикалық қорытындылар EVM-де жасау ұнады. Топтың ұжымдық ойы қалыптасады, әртүрлі пікірлерге байланысты аргументтер анықталып, орталықтандырылады. EVM-дегі қарастырылған ақпарат эксперттерге хабарланады, олар берілген бағаларды түзете алады және де ұжымдық пікірлермен келіспегендері болса түсіндіруге болады. Бұл процедура 3-4 рет қайталануы мүмкін, соның салдарынан бағалардың диапазонының азайғаны байқалады. Объектінің даму перспективаларына қатысты келісілген пікір қалыптасады. Назарларыңызға рахмет.